Референдумға 5 күн қалды. Қазіргі уақытта облыста 528, ал қала бойынша 138 сайлау учаскесі 16 мамырдан бастап дайын тұр. 10 мыңнан аса тұрғыны бар қала маңындағы Ленин кентінде 4 учаске жұмыс жасайды. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Жаяу Мұса атындағы мәдениет үйінде нөмір 42-ші сайлау учаскесі орналасты. Орталықта азаматтарға дауыс беруге барлық жағдай жасалған. Материалдық техникалық база жарақталған. Интернет желісі жұмыс істеп тұр. Бұл аймаққа қарасты 600 аула бар. 1600 дауыс беруші тұрады. Референдум учаскелік комиссия мүшелеріне 5-ші маусым күні таңертең сағат 6-тан оларға өздерінің жаңағы мекенжайлары бойынша бюллетендер таратылады. Сол бюллетендерді мысалы азаматтар келіп өздерінің жаңағы алфавит бойынша өздерінің бюллетендерін алып, өз дауыстарын беріп, содан кейін мына орнатылған стационарлық орнаға дауыстарын беріп салады. Референдумға біз енді дайынбыз деп айтуға болады. Барлық толығымен енді адамдарды біз қабылдауға жүргізуге дайынбыз. Мүгедек жандар үшін арнайы сайлау кабинасы қойылды. Жылжымалы дауыс беру қобдишасын пайдаланып дауыс беретіндер де бар. Учаскенің екі мүшесі тұрғындардың үйлеріне барады. Өтініш беріп осы сайлау учаскесіне келе алмайтын адамдардың саны 20-дан асады. Оларға біз екі мүше арнайы сол 5-ші маусым күні болатын сайлау күні екі мүше арнайы барып, ол кісілерден жаңағы дауыстарын қабылдайды. Одан қала берді енді мына 18 жасқа толған жастар арасында бізге 10-нан аса жастарымыз бар, бірінші дауыс беретін. Ленин ауылы бойынша жалпы референдумда дауыс беру нөмір 33-ші және 32-ші жалпы орта білім беру мектептерінде және Жолқұлдық элеваторында өтеді. Сайлау учаскелері 5-ші маусым күні таңғы сағат 7-тен кешкі сағат 8-ге дейін жұмыс істейді. Әйгерім Тоқпанқызы, Алексей Михедов, Ертіс Ақпарат.